өткен шілде айында да дәл сол Ларри Смитпен жазғы айқас деген бокс кешінде жекпе-жек өткізіп жеңіске қол жеткізген еді. Иә, отандасымыз дәл сол 2022 жылдың 1990-да өткен Нкулеко Мухлондаға қарсы жекпе-жектегі жарқын жеңістен кейін енді рингке оралуда 26 жасар жерлесіміз қазір антропометриялық тұрғыда орта салмаққа азды кем кішілеу екенін байқаудамыз. Соның дәлелін көретін боламыз. Міне алғашқы болып бірінші нөмірде Садриддин Ахмедов рингтің ортасын алды және жылдам қарсыласын шетке қарай ығыстыруда. Алғашқы соққылар кімнің тарапынан болмақ? Иә, барлау өткізуде Садриддин Ахмедов бас салып ашық айқасқа көшпеді және Садриддиннің жалпы қаншама жойқын жекпе-жектерін тамашаладық. Алғашқы жеті жекпе-жегі қатарынан нокаутпен аяқталған еді және кезекті Головкин туды деп өркімізді аспанға атқанбыз. Соңғы ретте Геннадий Головкин өзі жаттығына араласып дәл осы боксшымызға өз бәтесін берген дейді. Ендігі де енді сол Садриддиннің Альваресте кеткен есені өзім алып келемін деп айтқан сөздері ақталады деп күтеміз. Америкада дебют жасап міне өзінің тәй-тәй басқан алғашқы қадамдарын осылай байқатуда. Мүмкіндігі бар, потенциалы, қабілеті барлығы жетерлік. Дегенмен барлығын қайта басынан бастауға тура келеді. Ахметовке бұрынғыдай жастық жалын өртен тұрған жалындап тұрған көздер жоқ және қандай ауыр соққылар. Алғашқы нокдаун осымен біте ме, осымен біте ме деген төрешінің де біздің де сауалымыз. Антони Тоттың кері жауабымен анықталды және әлде де еш жауап қаталар емес және әлі де шатқалақтап жүр. 32 секунд бар және аяқтап тастауға әбден болады. Жарқын жеңіске қол жеткізуге болады және Садриддин көкесін танытты Антонио Тоттың табан жерге тигізбе Садриддин сабасына түсірді қарсыласын. Керемет жеңіс, қазақ елі баршамызға құтты болсын. Иә, міне соққылар қанның есін сезген Садриддин соңына дейін жемтігін жемсауына салып алды, соққының астына алды. Көзінше фастфуд жеп, бургер жеп кішігірім қалжыңдасып қиын жағдайда қалдырғанын білеміз. Қазір енді Садриддин қарсыласын жеп неге дәл осы тұста мен қазақпын деп шырқатпасқа нағыз қазақ, нағыз қазақтың жауынгері, нағыз солдаты, әскері, сарбазы біздің бокстың болашағы Садриддин Ахмедов.